Сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге Пиндуодуода качественный товарларды қалай алу керек екенін үйрететін боламын. Ол үшін, міне, біз поисковикке орысша жазсаңыздар болады. Қазір обновление болғандықтан, орысша сөздерді қабылдай береді. Мысалы, кроссовки дейміз, и осы жерде кроссовкилардың түр түрі шығады: мужской болса мужской, женский болса женский. Енді қараңыздар, мына тұрған бізде қара осындай значок, ол бізде качествосы жақсы деген сөз, осыдан алсаңыз болады. Ал мынау бізде 6-да 18 деген скидка күнін айтып тұр. Скидка, бұған мән бермейміз, бірақ скидка болады осы күні, жақсы скидка болады. И төмен қарай жүрсек, тағы да, мінекей, мысал ретінде көрсетейін. Осы аяқ киімді качествосы жақсы деп тұр, 100%-ға сенімді түрде айтып тұр, міне, 100% деп. Енді комментарийден қарап көрейік. Осының комментарийден қараймыз фотосын, видеосын, шынымен де бұл качествосы жақсы ма, жақсы емес па. И осы жерден қарайсыздар өздеріңізге керек мағлұмат. Егер де пайдалы ақпарат болған болса, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Осылай қарайсыздар, мінекей, бәрі осылай отзывтарын жазып кетеді. Мынаның, міне, качествосы күшті екені көрініп тұр, байқап тұрсаңыздар. Міне, качествосы жақсы екені көрініп тұр. Енді артқа шығамыз да, артқа басамыз да, төмен қарай жүреміз. Тағы да осылай жүреміз, жүреміз. О, вот мынаның тоже качествосы жақсы деген сөз, осындай қызыл жазу шықса. Сонымен қатар тағы да төмен қарай түсейін, тағы да бір жазу болу керек качествосы жақсы деген. Мысалы ретінде сумкаларды қарасаңыздар да болады. Сумка деп жазамын, и сумканың неше түрін көрсетеді. Бұл жерде міндетті түрде қанша адам алғанына байланысты қарайсыздар. Вот, міне, осы жерде, мінекей, мына иероглифке мән бересіздер, жазуға. Осының и вправду жаңағы бағасы да жақсы екен, байқап тұрғандарыңыздай, 40, примерно 2800 теңгедей болады. 2800 теңгеге бұндай сумка енді прям келуімен бір 2800, 3000 теңгедей болады, 3,5, 3,5, 4000 теңгедей болады. Вот, қапталып келеді екен осылай. Мінекей, качествосы енді жақсы екен, видеодағыдай тура. Ақпарат пайдалы болса, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет.